Тәуелсіздік елімнің ерлік жолы. Толысқан, жетілген, қалыптасқан қазақ елінің дамуына қызылордалықтарында қосқаны қомақты. Сыр елі инвестиция тарту, құрылыс қарқыны және мемлекет қазынасына түсетін салық төлемдер жөнінен 10 көрсеткіштерге ие. Соңғы жылдар аймақта 200 мың шаршы метр тұрғын үйлер бой көтерді. Шалғай елді мекендердің 70% таза ауызсуға қол жеткізді. Қызылордалықтар мұндай толайым табыстарды тұғырлы тәуелсіздігімізбен көреген көшбасшының сарабдал саясатының жемісі деп біледі. Осыдан бірер ай бұрын ғана Тұрсынкүл Созақбай отбасымен апатты үйде үнемі қорқыныш құшағында тірлік кешкен болатын. Қабырғасы қақырып, шатыры әрең ілініп тұрған көне қоныстан жаңа үйге көшеміз деген ой түсіне де кіріп шықпайтын. Дегенмен армандар орындалады. Ағымдағы жылдың көктемінде олар көркем жаңа баспанаға көшірілді. Жалпы соңғы 3 жылда апатты үйлерде тұратын 150 отбасыға пәтер кілттері табысталды. Біз Таспөгеттегі авариялық үйде тұратынбыз. Ол үйдің салынғанына негізі 56 жыл болған дейді. Апаттық үйде 13 жылдай тұрдық. Әрине енді ана жаңбыр жауған кезде кей кездері төбемізден су тамшылайтын, қабырғалар үйдің ішінен де сыртынан да үгітілетін. Көне ғой енді ол, дегенмен де жұқа ағаштардан салынған үй. Тәуелсіздіктің арқасында мінекей жақсы жемістерге, жақсы жетістіктерге жетіп жатырмыз. Өткен жылы облыс орталығында 53 көп қабатты тұрғын үй пайдалануға берілсе, биыл 67-сі салынып жатыр. Жыл аяғына дейін 3,5 мыңдай отбасы қоныс тойын тойламақ. Жалпы алғанда Сыр өңіріндегі құрылыс көлемі соңғы жылы 3 есеге, ал Қызылорда қаласының өзінде 8 есеге өсіп отыр. 13-ші жылдары біз 62 нысанды пайдалануға берген екенбіз. Ірі бастысы мысалы 21 мектеп, 2 балабақша, 2 емхана, амбулатория басқаларының барлығын 10 амбулатория мысалы салынды. 2013 жылдары 62 нысан. 2014 жылдары 52 нысан берілді. Былтыр 36 нысанды біз пайдалануға бердік, оның 16-сы мектеп. Құрылыс алаңдарында отандық өнімді тұтыну көрсеткіші де жоғары. Мемлекеттік бағдарламалар шеңберінде өңірде оңдаған жаңа кәсіпорындар іске қосылды. Ірі жобалардың ішінде әсіресе тұрғын үй құрылыс комбинаты, керамикалық кірпіш және әк шығару зауытын атап өтуге болады. Сырттан тасымалданатын құрылыс материалдарын көлемін азайтуда өңірде алғаш ашылған Шиелдегі әк зауытының үлесі мол. Айына 60 тонна өнім шығаруға қауқарлы кәсіпорынның бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы арқасында инфрақұрылымы жеткізілді. Қаратау бөктерінде орналасқан өндіріс басында 40 шақты адам еңбек етіп жүр. Пешник болсырада градусы 1200-1500-ға шейін апарамыз. Әк нормально шығып жатыр әйтеуір. 15 күн істеп 15 күн демаламыз. Вақтыбай. Өреніш жоқ, айтуы 30-40 бала жұмыс істейміз. Бәрінің жағдайы жақсы. Жалпы бірінші 5 жылдықта қосылған жобалардың саны 17 жоба, 82 миллиард теңге құрайды. 1000-ға жуық жаңа жұмыс орындары ашылды. 2013 жылдан бастап индустрияландыру картасы аясында қосылған жобалар 56 миллиардқа жуық қаржыны құрайтын өнім шығарды. Былай соңғы 3 жылдың қорытындысымен қарасақ, өндеу өнеркәсібінің үлесі облысымыздың 3,5-3 есеге өсіп отыр. Екінші 5 жылдықта облысымызда 50 жоба жүзеге асырылды. Сыр елінде өндіріс ошақтарымен қатар әлеуметтік нысандарда көптеп ашылуда. Аталған саланы қолдау мен дамытуға ағымдағы жылы 126 миллиард теңгеден астам қаржы бөлініп отыр. Өңірдің ауыз толтырып айтар тағы бір жетістігі ол балапан бағдарламасының мерзімінен бұрын орындалуы. Қазіргі таңда 3 пен 6 жас аралығындағы балғындар 100% толық бөбекжаймен қамтылды. Бүгінде Арал, Қазал және Қармақшы аудандарындағы апатты деп танылған 11 мектептің орнына жаңасы салыну үстінде. Балабақша жетіспеушілігі мемлекет пен жекеменшік әріптестік аясында толығымен шешілді. Ауыл аймақтардың өзінде осы жүйе арқасында балғындар бөбекжаймен қамтамасыз етіліп отыр. Соның бірі Қармақшы ауданы Төретам елді мекеніндегі 60 орындық балабақша. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аясында ауылдық кәсіпкер 24 миллион теңге жеңілдетілген несиеге қол жеткізіп,
өз ісін бастады. 14%-пен беріліп тұр. Яғни даму бағдарламасы 10%-ін төлеп береді, ал 4%-ін, яғни мен кәсіпкер өзім төлеп, арғарай жұмысты жүргізем. Мен Төретам кентінің жұмыссыздық деңгейін азайту мақсатында және мектепке дейінгі жас ұрпақты тәрбиелеуді, яғни үй қабырғасында емес, мемлекеттік балапан бағдарламасы бойынша тәрбиелеуге өз үлесімді қосқым келді. Жалғыз мен ата-ана ретінде мағанда емес, ол осы тұрғындардың, жалпы Төретам тұрғындарына көп үлесін тигізді. Өзім алдыңғы жылдары өте алыстау жерлерге, жердегі балабақша балдарды апаратын едік. Қазір жұмысыма да кейін баруыма өте жақын жерде орналасқан. Ширек ғасыр ішінде қазақ елі үздіксіз дамыды. Жоғары қарқынмен ілгері жылжыған көшке сыр өңірде лайықты ілесе білді. Қай саланы алып қарасақ та тұрақты даму байқалады. Сыр жұртшылығы енді құрылысы қарқында жүріп жатқан шыны зауытының болашағынан көп үміт күтеді. Сонымен қатар Арал ауданында салынатын кальцилендірілген сода шығару зауыты мен Қаратаудың қойнауынан қорғасын мырыш өндіру жобасының да аймақтың әлеуетін арттыратынына сенеді. Өндірісі өркендеген өңірдің еңбекқор халқы тәуелсіздіктің әр таңын қадір тұтады.